Қазақтың төл теңгесі өзінің дизайны мен қорғаныш қабаты жағынан әлемдегі ең сәтті жасалған банкноттардың бірі екен. Расында да, халықаралық банкнот қоғамдастығы біздегі қазақ елі сериясымен шыққан 5000-10000 теңгелік банкноттар мен күлтегін бейнесі бар 1000 теңгеліктерді әлемдегі ең үздік банкнот деп таңды. Осы жексенбіде төл теңгеміздің басылып шыққанына 27 жыл толады. Қазақстанның банкнот фабрикасынан басылып шығатын қағаз ақшаның бар құпиясы қорғаныш қабатында. Оны жасау кезінде көзге көрінбейтін ешбір баспахана көшірмесін жасай алмайтын элементтер қолданылады. Обеспечивать защиту. Ұлттық валютаны қауіпсіздігін сақтау үшін біз заманауи технологияларды қолданамыз. Банкноталық фабриканы жаңғырту жұмыстарын жүргіздік. Қорғаныс элементтерінің жаңа түрін қолдана бастадық. Осындай кешенді шаралардың арқасында біздің теңге әлемдегі ең мықты қорғалған валюта саналады. Кенелге мемлекеттік рәміздер қаншалықты қажет болса, ұлттық валютаның маңызы да соншалықты. Өйткені тәуелсіз елдің қаржы саясаты да тәуелсіз болуы тиіс. Оны қалыптастыру оңайға түскен жоқ. Қазақтың төл теңгесі 1993 жылы айналымға енді. Қағаз ақшалардың алғашқы легі Англияда басылса, тиындар Германияда соғылды. Ал қазір Қазақстанның өз банкноталық фабрикасы бар. Біздің ел ТМД аумағында алғашқылардың бірі болып монета сарайында ашты. Создание банкнот. Банкноттар мен монеталарды жасау өте күрделі процесс. Ол мемлекеттің тек экономикалық жағдайын ғана емес, мәдениет, тарихын көрсетеді. Біздегі ақша басып шығаратын банкноталық фабрика мен монета сарайы екеуде әлемдік экономикалық сектордағы жетекші кәсіпорындар болып саналады. Ақша басып шығару үстінде тәжірибесі мол. 27 жылда теңгенің түр сипаты 4 рет өзгерді. Алғашқы портреттік сериясында ұлы тұлғалардың бейнесі жаңғырса, одан кейінгілегі Әл-Фараби атауымен шығарылды. Бәйтерек Самұрық сериясында заманауи Қазақстанның қазіргі келбеті ашықталған, ал монеталар айналымдық, инвестициялық және коллекциялық болып бөлінеді. Шынар Асанқызы, Қанат Әбілдин, қорытынды жаңалықтар.